Өткен аптада COVID-19 салдарынан дүние жүзінде 96 мыңнан астам адам көз жұмған. Бұл пандемия кезіндегі ең жоғары көрсеткіш. Өткен жұмада әлемде 3,7 миллионға жуық адамның бойынан тәж вирусы табылған. Бұл алдыңғы 7-дегі көрсеткіштен 13%-ға аз деп хабарлайды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Мамандардың сөзінше, індетке шалдыққандардың саны 3-ші апта қатарынан төмендеп келеді. Мұндай үрдіс әсіресе Африка мен Еуропа елдерінде ерекше байқалып отыр. Ресей Федерациясында да төмендеу тіркелуде. Осы орайда елдегі эпидахуалға тоқтала кетейік. Соңғы тәулікте 1228 отандасымыз инфекция жұқтырған екен. Оның 76-сы солтүстік қазақстандықтар.